Сәлем, достар! Біз бүгін бала шағамен мынандай Дала Моллға келдік. Қалаға келгенбіз. Қазір осының ішінде игровойға ойнауға келдік. Мына жақта Аяукаш, Нұрәли, ана жақта Альфия и Раяна жүр. Қазір осы мына жақта қасымызда Аяру бар. Мына жақта Нұрхан, қара маған. Ей, ана, сәлем, Жансу. Достар, мынаның іші күшті екен, бірақ ішінде біраз нәрселер әлі ашылмаған екен. Мынау My Kids деген ойнайтын жерге келдік, иә. Осы жерге бала шағамен әлі мына жақта әдемі екен, іші күшті екен. Мына жақта мынау My Kids деген ойнайтын жерге келдік. Қатарға тұрып, мырза, іші күшті екен, алдынан уже қызық. Мынаның іші шумный екен, видеоға қалай болады екен? Күшті екен, иә. Мына жақта мынандай ойнайтын жер, тамақ ішетін жер бар екен. Мына жақта прям үлкен балдарға арналған екен, іші күшті екен. Давайте енді ойнаңдар. Бұлар бізге пока деп, өздері ойнауға кетейін деп тұр. Нұрхан, Нұрханға да ойнайтын жер бар екен, иә. Күшті, күшті. Кеттіңдер ма? Аяукаш қайда? Нұрәли уже бастап кетті ойнап. Молодец, Нұрәли. Давайте, кеттіңдер ма? Нұрхан, қарашы маған. Нұрханға мынандай күшті жер бар екен мына жақта. Прям кішкентай балдарға, детскийларға арналған екен. Мына жақта да бар. Нұрханға мына шарик қызық болып жатыр. Нұрхан, қарашы маған, балам. Вау, тұрып жүрсе, балам, мына тұрып жүрсе, Нұрхан тайғанап кетіп жатыр мынаның үстінен. Мен ана жаққа. Нұрхан, лақтыр, давай, давай, лақтыр. Анау бөжектерді ұрамыз, лақтыр, давай, лақтыр, лақтыр, иә, ұр, давай, молодец. Ол жаққа емес, мына жаққа ұрамыз, иә, ұра ғой. Нұрхан әлі түсінбей жатыр, анау нелерді ұру керек. Давай, молодец. Вау, вау! Мына не бір сырғанақтар бар екен. Мынаның іші прям дәу іші. Бала шаға неге мінерін білмей қалды ғой. Мынау сырғанақ күшті. Мынадан сырғанамайсыздар ма, Раяна? Иә, күшті сырғанақ. Аяукаш, мынадан сырғанасаңдаршы. Қыздар мынадан сырғанайын деп кетіп бара жатыр уже. Қыздар, давайте, сәттілік! Қазір мынадан шардан сырғанайды. Ал, давай, көрейік қалай болатынын, иә. Мен күтіп тұрамын мына жақта. Махма, Раяна, ол жақтан емес, мына жақтан мінесің. Қазір мына жерден күтіп тұрамыз қалай болатынын. Раяна, Аяукаш, Альфия үшеуі кетіп бара жатыр. Ана жақта Аяукаш пен Альфия жүр, солар кетіп бара жатыр бәрі бірге. Аяукаш, не алам? Осыны алсаңдаршы, любой. Ей, любойын алады, бәрін алар, таңдап тұр ғой. Мынаның несін аларын білмеймін. Достар, мына жерден Раяна келеді. Бірінші Раяна сырғанайын деп жатыр. Раяна келді. Қорықпайды деген ойдамын, өйткені қатты қорқынышты емес сияқты мына жер ше. Қазір Раяна, анау жерде Раяна шығайын деп жатыр. Раянаны қараймыз. Вау, молодец! Вау, молодец! Вау, молодец, Раяна, күшті! Ей, Аяукаш келе жатыр. Күшті ме екен? Вау, тема! Мә, менің сырғанағым келіп кетті ғой. Күшті ма, күшті ма, қыздар, күшті ма? Альфия келе жатыр ана жақтан. Альфия келе жатыр мына жақта, Альфия. Вау, молодец! Вау, молодец, күшті! Альфия, күшті ма? Ұнады ма? Ұнады ма? Күшті екен, күшті екен. Тағы да, давайте, тағы да. Ұнады қыздарға, тағы да сырғанаймыз деп жатыр. Мына жақта басқа балалар келе жатыр уже. Раяна тағы да сырғанайын деп жатыр. Раянаға ұнады. Мен баста қорқа ма деген едім, қорықпады бірақ. Раяна келе жатыр мына жерде. Вау, молодец! Е, Альфия келе жатыр енді. Тез, тез қаш, иә. Альфия келе жатыр енді. Вау! У! Енді балдар мынадан сырғанаймыз деп жатыр. Бұларға сырғанақтың бәрі ұнады. Жарайды, Раяна сырғанамаймын дейді. Альфия мен Аяукаш мына горкадан сырғанаймыз деп жатыр. Қазір күтеміз соларды. Достар, бірінші Аяукаш отырайын деп жатыр. Ана жерден сіздерге көрініп тұр ма, көрініп тұрған жоқ па? Анау төбеден Аяукаш, анау төбеде. Қазір келгесін. Ау, Раяна да барыпты, бірақ Раяна сырғанамайды ау деймін. Қазір мына жерден күтеміз, келгенін күтеміз. Мына мен де сырғанағым келіп жатыр мына неден. Привет деп жатыр қыздар, көрініп жатыр ма, достар, сендерге? Уа, міне, Аяукаш келіп қойды ғой. Аяукаш, ұнады ма, күшті ма? Давай, тез, тез қаш, аналар сырғанайын деп жатыр. Енді Аяука, Альфия келе жатыр ма? Альфияны күтеміз енді мына жерден. Вау! Альфия, ұнады ма? Күшті ма? Тағы да, давай, сырғана. Қараңдар, достар, анау қыздар осымен суретке түсейін деп жатыр. Осыны ұстайықшы, ұстайықшы деп келді. Давайте, түсесіңдер ма? Мыжып, мыжып, мыжып тастамаңдар, жарай ма? Мыжып тастамаңдар. Қараңдаршы, қандай әдемі түрі, керемет. Нұрәли дәу болса да мынаған отырып алды. Мына жақта Нұрхан келе жатыр. Нұрхан, привет деші, сәлем де. Жаным, қорқып ұстап отыр андай. Не қылмай ше. Жібермей ұстап отыр ғой, сәлем десем. Нұрәли түсіп кетті, Нұрәліге қызық емес. Мына жақта Нұрханға қызық болып жатыр, иә, Нұрхан? Жаным сол. Раяна өлай атай. Түс, қызым. Маған мінейін деп жатыр. Шамалы қызық көріп жатыр, қазір көреміз қалай болады. Мына жаққа мінбекші қыздар. Былай бүйтіп жоғары барып қайтып түсіреді екен. Қызық болып жатыр, күшті болып жатыр. Қауіпсіздік нелерін тағып, қазір аспанға көтеріледі, жоғары көтеріледі қазір. Раяна, сәттілік. Вау! Вау! Болды, осы-ақ екен, иә? Мен мыналарды іздеп таппай жүрсем, мына жақта жүр ғой. Раяна, привет. Давай, мінси, мінси. Мен қарап тұрамын, давай, мінші. Мін, давай. Жоқ, жеңілме, жеңілме. Давай, давай, давай. Давай, давай, мін. Аха, молодец. Мә, Нұрәлиді таппай жүр, достар. Мына жақта жоқ. Мына жақты көрейікші, мына жақты. Альфия, Айокаш. Нұрәлі, Нұрәлі таппай қалдық біз. Нұрәлі. Бағана осы жақта жүріп пе еді? Мына жақтарда, бұл жақта үлкен балдар жүретіндер сияқты ғой. Мә, бұл жақта да жоқ. Кетті, іздейік, іздейік, кетті, жүріңдер, іздеңдер, қыздар. А, а, Нұрәлі тауып алайық, Нұрәліді тауып алайық, жүр. Нұрәлиді іздеңдер, қыздар, тез, Нұрәлі жоқ. Тез, Нұрәліді тауып алыңдар. А? Білмеймін, Нұрәлиді табайықшы. А, Нұрәлиді таппай жатыр қазір. Уа, уа, мына жақта жүр ғой. Қаяқтан келді? Қайдан таптың? А, өлә. Батутқа мінейік. Мына жақта бәрі батутқа кіріп алды. Мәссаған, Нұрәли күшті секіреді екенсің ғой, Нұрәли. Давай, Аяукаш, секір. Бір-бірін басып кетпе. Давайте, секіріңдер. Секіріңдер қаттырақ. Кім күшті секіреді? А, ана жақта андай телевизорлар бар екен. Соған қарап секіре ма, не істейді или? Ана телевизор не үшін екен? Кән? А, сода көрсетеді, соны қайталау керек па? Сондай сияқты. Давай, Аяукаш. Вау. Өздеріне қызық болып жатыр. Негізі мынаның іші өте күшті екен. Үлкен, өте үлкен. Жаңадан соғылған екен да. Іші өте үлкен, прям күшті екен іші. Біраз шамалы шумный екен іші. Андай музыка, не, сосын кейін мына жақта андай балдарды ойнатып сөйтіп жатыр да, солардың бәрі андай нелеу болады екен. Сәл шумный болады екен, әйтпесе күшті екен іші. Енді дәулігін айта алмаймын, ішінің дәулігін. Қараңдаршы, біз бір бұрышында ғана жүрік қазір. Мына жақтың барлығы полный күшті екен іші. Прям дәу іші. Өте керемет. Аяукаш мынандай ойнап жатыр бала шаға. Вау, ой. Блин, болмай қалды ма? Давайте. Рая, Альфия бастады. Альфия, давай. Давай. Екінші мен істеймін, Альфия. Давай, давай, қысар ал. Ал. Вау, молодец. Вау, не ашып кетіп жатыр? Тағы біреу бар. Тағы бір рет ойнаңдар, тағы бір рет. Сәл бері жүр дейді сол кезде. Иә, жақын бол. Берірақ жүр дейді. Иә. Давай, енді көр. Түссе болар еді. Вау, молодец. Ой, не қылып түсіп кете береді? Давай, Аяукаш қата, Аяукаш, Аяукаш, давай. Давайте ойыншық алайық осы жерден. Молодец. Ой, бір попыткасы кетті. Давай, екінші попытка. Мына жақта Нұрхан да тұр. Давайте Нұрханға бір ойыншық ұтып береміз хотя бы. Қанша оны істеді, что-то түспей жатыр. Давай, давай, давай. О, молодец. Ой, немене ілінбейді? Қанша? Легче алынады екен. Қайсы, мынау ма? Мынау легче алынады. Что-то біздікілер ала алмады. Қанша рет істедік, бес алты попытка істедік, иә. Достар, біз шықтық. Мыналар 2 сағат ойнаса да, ойнап ойындары қанбай қалды. Мына жақта Нұрхан, мына жаққа пиццаны мынау заказ беріп қойып, күтіп отырмыз. Мына жақта Нұрхан жүр. Нұрханның ұйқысы келді. Жаным, киімін қара. Жаңа әпшесі көтерген ғой, алқам салқам шығып кетті. Сонымен отырмыз мына жерге, заказ беріп, заказ күте тұрыңдар деді. Сонымен мынау Суши Вок дегеннен күтіп отырмыз. Біздің бірінші заказдарымыздан мына бір бабл ти келді. Қазір осының дәмін көреді бала шаға. Одан кейін пиццаны мынау келді. Сонымен қарындары тойып шығамыз, иә. Бабл тиміз келіп еді, артынан сразу пиццаларымыз да келіп жатыр. Суши дайын болмады ма? А, бәрі дайын болған ба? Пицца, суши қазір ырза отыр. Нұралидің терлеп кеткенін қарасаңдаршы. Ойнап ойнап секіріп, терлеп кеткен, терлеп отыр. Осыны ішіп жеп, қазір үйімізге қайтамыз.